2000 жылғы Сидней Олимпиадасының чемпионы Бекзат Саттархановтың бүгіні. Бар жоғы 20 жасында Олимп шыңын бағындырған қазақ боксшысы 1980 жылдың 4 сәуірінде Түркістан қаласында дүниеге келген. Қазақтан шыққан бокстан тұңғыш Олимпиада чемпионы бүгінде көзі тірі болғанда 32 жасқа толар еді. Естеріңізде болар, ғасырлар тоғысында Сидней шаршы алаңын шайқалтқан алтын асықтай ұлымыз ақтық сында әлем чемпионы америкалық Рикардо Хуаресті туралатқанды. Бүгінгі күні кәсіпқой бокста Хуарес Рокки лақабатымен таныс спортшыны ойсырата отқан саңлағымыз сол жылы төрткүл дүниеге қазақ ұлтының атын паш етіп еді. Амал не? Бахадыр Бекзат ұлтымыздың маңдайына сыймай кетті. Бекзат осы жерге оқысып осы интернаттың бірінші түлегі. Осы мына Сидней Олимпиадасында мінекей мына Олимпиада чемпионы болып келді. Біздің енді негізгі міндетіміз осы ауылдан таланттар тауып, осы Бекзат сияқты талантты дайындау. Бүгінде Бекзат Саттарханов тәлім алған дарынды балаларға арналған мектеп-интернатқа даңқты боксшының есімі берілген. 16 жыл тарихы бар мектепте 4000-нан аса түлек ұшқан екен. Сонымен қатар Бекзада Бекзатты мәңгілік есте сақтау үшін 2001 жылдан бері қарай туған жері Түркістан қаласында бокстан жастар арасында халықаралық турнир өткізіліп келеді. Биыл да дәстүрлі жарыс жалғасын тауып 4 көрші мемлекеттің 180-ге жуық жас спортшылар бақтарын сынауда. Бастысы Бекзаттай болуға ұмтылған балғын боксшылардың қарасы да көп мұнда. Мен осы Бекзат Саттарханов атына интернатта оқиым. Бекзат Саттарханов олимпиада чемпионы болғым келеді. Сол үшін көп тренировка істеу керек.